second round. И в синий угол октагона мы приглашаем бойца из Таджикистана Шерзод Ибадиллоев. Его соперник, красный угол клетки из Кыргызстана Нурбек Принц Полотбека. Бойцов, обратите внимание в синий угол октагона. Бойцу 20 лет. Рост его составляет 175 сантиметров. Вес 61,2 килограмма. Мастер спорта по панкратиону. Кандидат мастера спорта по грэпплингу. Призер России по панкратиону. Боец выходит на поединок с профессиональным рекордом 4 победы и ни одного поражения. Из Таджикистана Шерзод Ибадиллоев. Внимание в красный угол клетки. Бойцу 20 лет. Рост его 175 сантиметров. Вес 61,2 килограмма. Чемпион Азии по ММА. Чемпион Евразии по ММА. Кандидат мастера спорта по ММА. Профессиональный рекорд 7 побед. 2 поражения. Из Кыргызстана Нурбек Принц Полотбека. На середину. Бойцы правила знают, не нарушаем. Внимательно слушайте. Вы с командой стоп, все действия прекращены. Все, по углам. Удачи всем! Нурбек Полотбеков и Шерзод Ибадиллоев из Таджикистана и Нурбек Полотбеков из Кыргызстана. Стартует первый раунд. Атакует лоу-киком Полотбеков. Чем же ответит Шерзод? Удар по корпусу от бойца с Кыргызстана. Пока что нет у нас активных действий. Снова атакует ногами Нурбек. И первая попытка проведения тейкдауна от Ибадиллоева. Но здесь здорово он атакует и сам пытается держать своего оппонента к сетке октагона. 7 побед и 2 поражения у Полотбекова и непобежденный Шерзод. 4 боя и во всех 4 одержал победу. Удар по корпусу от Шерзода. Есть переход. Сможет ли сейчас провести удушающий прием Нурбек Полотбека? И гильотина от Полотбекова Нурбека по прозвищу Принц. Прижимает сетки октагона. Захват достаточно плотный. Нет, вырывается из захвата Ибадиллоев. И отличный бросок от Нурбека. Сразу пытается забрать спину своего оппонента. Опасно для Ибадиллоева. Бэкмаунт. Необходимо развернуться, конечно же, лицом к своему оппоненту, бойцу из Таджикистана.
Будет ли удушающий прием? Очень грамотно включил левую руку своего оппонента. Болотбеков, обратите внимание, но вырывается из этого захвата. И Подилоев. Минуты до окончания первого раунда. Да, наверное, стоит несколько ударов нанести Болотбекову для того, чтобы выйти все-таки на удушающий прием, если он хочет все-таки это сделать. Надо разворачиваться. Быстрее. Движение. Отличная работа. Шерзода смог все-таки развернуться и выйти из захвата. Да, и поединок у нас продолжается. Минута на окончание первого раунда. Стойки. Лоу-кика Подилоева. Отличная комбинация от бойца из Таджикистана. Снова калф-кик. Еще один удар. Очень здорово сейчас наносит. Отвечает таким же ударом Болотбеков тем временем. Отличное попадание. Пытается за счет контратаки и прессинга Болотбеков достать своего оппонента ударом. 30 секунд тем временем остается. Эти удары, по всей видимости, не прошли бесследно. Меняет периодически стойки Болотбеков. Пытался провести тейкдаун, проход в одну ногу. Так, нанес удар в пах, но раунд закончился, кстати. Екінші раунд. Лоу-кик. Екеуі де жалпы өте төмен жасалатын лоу-киктер жақсы қолдана алады. Қарсыластың шабуылдарын дәл осы бір ғана соққымен тоқтатып тастауға өте жақсы соққы алмасу Ибодилоевті тигізе алды. Күресіп көруге де болатын шығар. Болотбеков қазір қолдан келіп жатқан күресті басымдылық ретінде қолдануы әбден мүмкін. Қазір шашқанымыз, міне өте жақсы, бірақ Болотбеков бірден қарымта атыс жасап үлгерді. Тейкдаун. Мойынды қысып алды қазір Нұрбек. Бұл жерден жасау қиынға соғар әрине. Және мойынды әлі толықтай алған емес, қарсыластың әзірше басын қысып ұстап тұр. Бұл жерде қылқындыру әдісі жоқ. Аяқты айналып өте алады ма? Жоқ. Болотбеков аяққа тұруды жөн санаған екен. Әзірше қолдан келмей жатыр. Бірден гардқа тартуда қазір аяқпен, екі аяқпен қысып ұстай алады. Оң аяғын қарсыластың астынан шығарып емес. Ибодилоев керемет. Осындай шабуылдар керек. Өзі тейкдаун жасады. Жоғарыда айтқанда екінші раунд қарсаңда жаттықтырушылары керемет жұмыс атқарып шыққан сияқты. Бірінші раундты толықтай қарсыласына беріп қойған Шерзод қазір тәп-тәуір жұмыс атқарып келе жатыр. Болотбеков арқада жатып не бітіреді екен? Қолдарын байлап алған. Болотбековтың мақсаты қазір аяққа тұру шығар. Кем дегенде қарсыласын байлап тастап реферінің көмегі арқылы аяққа тұру мақсат болуы әбден мүмкін. Кем дегенде соққы санын азайту. Үшбұрыш әдісін жасай алады ма бұл жерде? Сәл ғана жақын қалды. Нұрбек Болотбеков жоқ. Шерзод уақытында сезіп қалды бұны. Бұл жерде бір шикіліктің бар екенін бірден оң қолын ішке қайтарып үлгерді.
Міне өте жақсы. Тағы да шынтақ. Бұл раунд әзірше басымдылық Шерзодтың қолында. Ал Болотбековтің функционалдық дайындығы сыр беріп жатқан сияқты. Керемет. Өте жақсы. Шынтақты да іске қоса бастады. Әбден шаршатты қарсыласын. Шерзод. Ибодилов керемет. Дәл осындай ұстану. Дәл осындай тактиканы ұстану қажет. Октагонның торын ұстауға болмайды әрине. Нұрбек Болотбек байқатпай қарсыны ұстап қалуға тырысты. Гильотина тағы да мойынды қысып алды, бірақ әдісті жүзеге асыру бұндай позициядан қиынға соғады. Аяққа тұра алады ма қырғыз спортшысы? 2 минуттай уақыт бар әлі алда. Ибодилов өзі қазір қарсыласын мойнын қысып алды. Гильотина. Болотбеков қандай күйде қазір? Қырқындыру әдісі толықтай жүзеге асуда қазір біздің ракурстан өкінішке орай көрініп тұрған жоқ. Қандай күйде? Болды! Ибодилов, Шерзод. Бірінші раундтағы сәтсіздіктен кейін керемет камбэк. Жаттықтырушылардың жалпы үзілістің маңызын қаншалықты маңызды болған енді түсінуге болатын шығар. Тәп-тәуір келе жатқан Болотбеков екінші раундта қауқарсыз. Бұл жерде және Нұрбектің жалпы функционалдық дайындығында ескеру керек шығар. Шаршап қалғаны бірден байқалды. Осылайша үшінші рет уақытынан бұрын жеңіліске ұшырап отыр Нұрбек Болотбеков. Ал біз төрешілерді күтеміз. Анонсы күтеміз, кешіріңіздер. Жекпе-жек уақытынан аяқталды. Ресми түрде жеңімпазды атау керек. Алда бізде 2 жекпе-жек бар. Тағы да қырғыз және тәжік спортшылар арасындағы жекпе-жек. Итак, друзья, во втором раунде на 3-й минуте 22-й секунде победу одержал удушающим приемом гильотина боец из синего угла октагона Шерзод Ибодилов. Всем ассаламу алейкум, Алматы. К сожалению, это бой я проиграл. Но мы делали шоу сопернику от души. Салам алейкум. Ты красавчик. Сегодня не мой день, но он выиграл. Иншаллах, вернемся сильнее. Мы делали это шоу. Это чисто уважение к тебе, как спортсмен, брат. К тренеру от души, Замат. Но, салам алейкум, я еще вернусь сильнее. От души всем спасибо. Шерзод. Всем салам алейкум. Астана, Казахстан. Братья, всем баракалла за то, что пришли. Это нас очень мотивирует. Мы двигаемся дальше. Казахстан, я вас очень сильно люблю. Вы просто бомба. Но этот 57 килограмм я заберу. Мне без разницы, кто там будет, я заберу. Хоть завтра, хоть послезавтра. Этот пояс мой, я просто отцу обещал. А то я домой отец не пустит. Тренеру баракалла за то, что приехал, поддержал. Вчера у моего брата день рождения было, Карим. Я поздравляю у него. Акай Джовидона, Мехрубон, всем баракалла. Это все мои победы я бы хотел посвятить своему отцу. Ахрадину, Акай Джаху. Ну да, я много говорил, но 57 килограмм это мой пояс.
Я выиграл пацана, который выиграл вашего претендента. Так что я жду. Братья, ассаламу алейкум. Я скажу всего лишь пару слов про этого парня. У него отец не богатый, он простой человек, получает небольшие деньги. И эти деньги он вкладывает в своих сыновей. Вот этих двоих. Огромный поклон, низкий поклон его отцу. Я хочу, чтобы бизнесмены обратили внимание к этому парню. Вот. И Акай Фарух, давайте поддержим его. Что еще хочу сказать? Огромное спасибо тренеру Сергею, потому что вот таких пацанов воспитывают в России. Все, давай говори. Станиславу Еромину, моему тренеру по ударке. Спасибо большое, провожаем аплодисментами бойцам. Представление пары бойцов. Обратите. Шерзон и по делу